Түркістан мен солтүстік Қазақстан облыстарында жергілікті билік халықтың қарапайым қалауын орындай алмай келеді. Аманат партиясының осы өңірлерді аралап жүрген мобильді топтарына 250-ден аса тұрғын талап тілегін арқалай келді. Өзге өңірлердегі секілді мұнда адам өркениеттің иесі байқалмайтын шалғай ауылдар бар. Онда жөні түзу жол жоқ, мектептер апатты жағдайда жұмыс істеп тұр және таза ауыз су да тапшы. Халқың атынан айтайын дегенім, біздің елде осы газ мәселесі қиын болып тұр. Өткен мына көршілес қатар жатқан жағы он әкімдікке қарайтын екі ауылға келіп тартылып жатыр. Біздің ауылға келу қиын болып тұр. Осы мәселені айтайын деп едім. Екі жерден трасса өтіп жатыр, бірақ проектінің жұмыстары жүрген деп естем, бірақ қашан келетіні белгісіз. Мына ауылымыздың өзі кішкентай ғана ауыл, 2,5 мың халқы бар. Шағын ғана ауыл, 420 үйде тұрғын бар.